Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев Сауран ауданына іссапармен барды. 12 ауылдық округтен тұратын жаңадан құрылған ауданда бой көтеретін әкімшілік іскерлік орталықтың бас жоспарымен танысты. 60 гектарға жуық жерге әкімшілік ғимараты, мемлекеттік мекемелер, Сауран ауданының мәдениет үйі, саябақтар мен гүлзарлар және көпқабатты зәулім үйлер бой көтереді. Ауқымды жұмыс жоспары екі кезеңнен тұрады. Облыс басшысына ауданға инфрақұрылым жүргізу жұмыстары баяндалды. Өмірзақ Естайлы Сауран ауданына жасаған кезекті жұмыс сапарында ұйымдастыру құқықтық жұмыстардың барысын пысықтап, атқарылған жұмыс нәтижелері бойынша мәжіліс өткізді. Ауданда жергілікті атқарушы органдармен қатар барлық орталық мемлекеттік органдар құрылуда. Сауранда кезең-кезеңмен газдандыру, ауыз сумен және ағын сумен қамту туралы атқарылып жатқан жұмыстардың барысы жайлы облыс әкімінің орынбасары Арман Сәбитов пен Сауран ауданының әкімі Ғани Рысбеков баяндады. Шаңа ауданның даму жоспары жайлы бөлісті. Облыс әкімі жаңа аймақта жүзеге асып жатқан жұмыстарды бақылап, орын алған мәселелерге қатысты жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Сондай ақ құжат рәсімдеу кезеңінің созбалаңға салынбауын қадағалауды, жұмысты ширатуды міндеттеді. Ауданда абаттандыру мен көгалдандыруға күш салуды тапсырды. Сауран ауданының жаңадан құрылған аудан өте мәселе, сұрақтар көп, ұйымдастыру шаруалары, орналастыру шаруалары, жалпы халықпен жұмыс істеу сияқты, әкімшілік орталығын қалыптастыру шаруалары, арнайы группа құрылған болатын жұмысшы топ, Арман Сәбитов бастайтын. Соған осы өткен уақытта не істелді, қазіргі заманда қандай проблемалар бар, қазіргі таңда қалай шешеміз, соның бәрін отырып осы жерде талқылайық. Не жетіспей жатыр? Қандай көмек керек деген. Ал жаңа ауданды құрылған шаруа емес. Мына жерде команда, жаңа жұмыс топ, күндіз-түні жұмыс істеу керек. Жаңа ауданның құрылуына байланысты атқарылатын барлық шаралардың жүзеге асуымен арнайы комиссия айналысуда. Әлеуметтік мәселелер оң шешімін тауып, жаңа жұмыс орындарының ашылуы секілді маңызды мәселелерге басымдық берілген. Ауыл шаруашылығы саласының қарқынды дамуына күш салынды. Соңғы деректерге сәйкес, Сауран ауданында 9000-ға жуық отбасы немесе 110 мыңдай азамат тұрады. Ауданның жалпы көлемі 650 мың гектарды құрайды. Зарина Қалиева, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.